Ассаламу алейкум, қадірменді халайық. Аллаға сансыз мақтаулар болсын. Бүгін Рамазан айын шығарып салудың қарсаңында тұрмыз. Субханалла, Рамазан айы шығып бара жатқан кезде, Рамазан айы бізбен қоштасып бара жатқан кезде, ұшты күйлі, бір-біріне қарама-қайшы болған екі түрлі ойдың ортасында қалады екесің. Біріншісі, Рамазан айында ораза ұстап, таравих намаздарын оқып, мейлінше Құран оқып, қадір түндерін күтіп өткізгеніңе қуансаң. Екіншісі, Рамазан айын Аллах субханаху ва тағала жақсылықтың есіктерін, жәннат есіктерін ашып қойған берекелі айды қадірін біле алмастан, Аллах субханаху ва тағала қалағандай құлшылық ибадат жасай алмастан өткіздік па деп өкініш өзегіңді өртейді екен. Рамазан айы біз қаласақ та, қаламасақ та өтіп жатыр. Ендігі Рамазанға, келесі Рамазанға басымыз бүтін, аман есен жете аламыз ба, жете алмаймыз ба, ол жағы бір Аллаға аян. Сондықтан да Аллах субханаху ва тағаладан осы Рамазанда жасаған құлшылық ибадаттарымызды қабыл ете көр деп дұға жасаймыз. Енді халықтың ішінде көпшілік адамдар айтатын Шәуәл айының оразасы бар. Шәуәл айының оразасы деген не қылған ораза? Қандай ораза? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям имам Муслим риуаят еткен хадисте, кімде-кім Рамазан оразасын ұстап, артынан Шәуәл айында 6 күн ораза ұстайтын болса, ол адам 1 жыл бойы ораза ұстағанның сауабына кенеледі деген еді. Ол қандай ұлы ораза? Сол жайлы бір-екі ауыз сөз айта кетсек. Жалпы, кез келген құлшылық ислам шариғатында деңгей-деңгеймен бөлінеді. Ең сауабы мол, орындау міндетті болған құлшылық бұл парыз құлшылық. Біз білеміз, 5 парызды. Мәселен, соның ішінде, ораза құлшылығының ішінде Рамазан айының оразасы бұл парыз ораза. Оны орындамасаңыз, сізге күнә жазылады. Оны орындамасаңыз, қазасын өтеуге міндетті боласыз. Екінші деңгейде оразалар бар, ол уәжіп оразалар. Ол қандай ораза? Мәселен, бір адам нәзір беру мүмкін. Ей Раббым Алла, егер маған перзент берсең, пәленше қылсаң, ісім жүрісіп кетсе, мен пәлен күн ораза ұстап беремін деп, мәселен, нәзір беру мүмкін. Міне сол нәрсені орындау оған уәжіп болып қалады. Оны орындамаса, ол күнәға батады. Енді үшінші деңгейлі оразалар бар. Ол сүннет ораза. Оны ұстасаңыз, жаңағы хадисте келгендей, өзіндік бір сауаптарға кенелесіз. Бірақ ұстамасаңыз, ешқандай күнә артылмайды. Осы Шәуәл айының 6 күндік оразасын ұстайтын болсаңыз, сізге Аллах субханаху ва тағала 1 жыл бойы үзбестен ораза ұстап жүргеннің сауабын жазады. Имам Муслим риуаят еткен хадис жаңа айтып өттік. Енді оны қалай ұстаймыз? Көпшілік адамдар ойлап жатады. Шәуәл айы қандай ай? Ол айда жаңағы 6 күндік ораза ұстайтын болсақ, арасын үзбей ұстауымыз керек шығар деп ойлап жатады. Айтайық. Шәуәл айы Рамазан айынан кейін келетін ай болып табылады. 29-30 күндік бір ай болып табылады. Енді ол айдың оразасын, жаңағы 6 күндік оразаны арасын үзбестен ұстау керек па, немесе бөліп-бөліп ұстауымыз керек па? Әрине, арасын үзсеңіз де болады, бөліп-бөліп ұстасаңыз да болады. Әл-мұхим, Рамазан айынан кейін келетін бір айдың ішінде сол 6 күндік оразаны ұстап бітіріп шығуыңыз керек. Сонда арасын бөліп-бөліп ұстасаңыз да, арасын үзбей ұстасаңыз да, сіз Аллах субханаху ва тағаланың алдында 1 жыл бойы ораза ұстаған адамның сауабына кенелесіз. Енді, осы орайда айта кететін өте бір маңызды дүние бар. Неге? Қандай дүние? Ол ислам шариғатында айтып өттік кешегі сабақтарымызда айт атты мейрам бар. Бұл айт жылда 2 рет келеді. Біріншісі ораза айт, екіншісі құрбан айт. Бұл күндерде ораза ұстауға болмайды. Бұл күндерде ораза ұстау тыйым салынған. Ал ораза айтында 1 күн ораза ұстау тыйым салынған. Құрбан айтта 3 күн ораза ұстау тыйым салынған. Демек, кімде-кім Шәуәл айының оразасын ұстағысы келсе, онда ораза айтына 1 күнді тастап, мәселен, ертең 13 мамырда ораза ұстамайды, 14 мамырдан бастап 29 күн немесе 28 күн бойы ораза ұстауына рұқсат етіледі. Міне осы нәрсеге өте мұқият болыңыздар. Тағы бір айта кететін дүние, не үшін бұндай ораза, мәселен, адам 30 күн бойы ораза ұстап шыққаннан кейін неге осындай сауабы мол ораза, кейінгі айда 6 күндік ораза белгіленген десе, оған айтатын жауабымыз, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламнан келген хадис құдсиде,
жаңағы Абу Дауд риуаят еткен, Алла тағала пенденің жаңағы иманнан кейін сұрайтын ең бірінші амал намаз деген. Егер намаздан кемшілік табатын болса, кемшілік болатын болса, мәселен намазы толық болмай қалатын болса, намазы жаңағы Алла субхана ва тағала бұйырғандай орындалмай қалатын болса, Алла тағала айтады екен да, мына пендемнің істеген сүннет амалдары бар ма? Істеген жаңағы сондай нәпіл құлшылықтары бар ма деп сұрайды екен. Сөйтіп, сондай нәпіл құлшылықтар, сүннет амалдары болса, жаңағы парыз амалдарда кеткен кемшіліктердің орнын толтырады екен. Сондықтан да 5 уақыт намаздан кейін, жаңағы аср намаздан өзге, барлық намаздардан кейін біз не істейміз? Алдын болсын, кейін болсын, бекітілген сүннет оқимыз. Мәселен, таң намаздан алдын 2 бас бекітілген сүннет оқимыз. 5 намаздан алдын және кейін бекітілген сүннеттер бар. Ақшам намаздан кейін бекітілген сүннеті бар. Құптан намаздан кейін бекітілген сүннеті бар. Осылардың барлығы сол жаңағы намаздарда кетіп жатқан қате кемшіліктердің орнын толықтырушы екен. Тура сол сияқты. Рамазан айында біз Алла субхана ва тағала қалағандай ораза ұстай алмай қалған болуы мүмкін. Кейбір қате кемшіліктер кетіп қалуы мүмкін. Міне сол қате кемшіліктердің орнын, жаңағы орны толмай қалған жерлерді осы Шәуәл айының оразасы толтырып жібереді. Сол үшін бұл күнді де ғанибет біліп, Алла субхана ва тағаланың разылығы үшін ораза ұстайық. Алла тағала айттарыңызды құтты қылсын. Алла субхана ва тағала Рамазан оразасын қабыл етсін.